Баршаңызды сәлеміз, Дәрмен бірге мен Құлпынай. Ертең сіздерге Сеулды бір күннің ішінде жаяу Сеулды қалай, қандай жерлерді аралауға болады осы жайында көрсететін боламын. Әрине, ең бірінші Шичонға барамыз. Шичоннан Чонгечонға барамыз. Чонгечонды аралап болғаннан кейін Инсадон Самджикилға барамыз. Инсадон Самджикилдің барлығын көріп болғаннан кейін Кёнгбуккунды көрсететін боламын. Кёнгбуккунды көріп болғаннан кейін әрине Сежон Тевонға да баратын боламыз. Бұлардың арақашықтығы бір-біріне қатты алыс емес. Шичоннан Чонгечонға дейін 350 метр. Чонгечоннан Инсадон Самджикилға дейін 1000 метр. Және де Инсадон Самджикилдан Кёнгбуккунға дейін шамамен 500 метрге құрайды. Және Кёнгбуккунған Сежон Тевонға дейін шамамен олда 700 метрді құрайды. Жалпы алғанда барлығын қосқанда 4 километрдей жер болады. Ол жаяу аралауға қатты алыс емес деп ойлаймын. Біріншіден, міне енді келдік, Сеул Шичонға келдік. Осы жерде барлық Корея азаматтары болсын, шетел азаматтары болсын, ең бірінші қыдырып келгенде осы жерге келеді. Бұл біздің тілмен айтқанда Сеулдағы Пулошын. Міне қыстың күні осы жерде мұз айдыны, яғни сырғанауға да болады. Осы жерден бастап Сеулді көруге болады. Енді сіздерге осы Шичонға кейінгісі Чонгечонды көрсететін боламын, кеттік. Міне енді осылай тіке жүре берсеңіздер, осы жерде алдарыңыздан Чонгечон шығады. Енді сол жаққа қарай барамыз. Біраз жүріп аралап көрсеткеннен кейін тағы да Инсадонға қарай жүреміз. Бұл жер өте әдемі және өте үлкен. Іштеріңіз құспайды. Бұл Чонгечонда тек қана туристер ғана, саяхаттаушылар ғана емес, сонымен қатар Корей халқының өзі де бұл жерге қыдырып көп келеді. Түрлі дорамаларда түсірілген. Күндізде осындай әдемі, бірақ түнде келсеңіздер түннің өзі өте керемет. Және фонтандарында түр-түрі бар, түрлі түсті фонтандар ойнатылады. Кореяға келсеңіздер, егер де бір күн ғана уақыттарыңыз болса, міндетті түрде осы жерге келіп көріп кетіңіздер деп айтамын. Өте ұзақ есте қалатын жерлердің бірі. Мысалға сіздер Кореяға келген кезде бір күн ғана уақыттарыңыз бар, оқуға, жұмыста немесе шында да қыдырып келдіңіздер, емделуге келдіңіздер, бірақ сіздердің қалған бірақ күндеріңіз болса, онда міндетті түрде осы қазір мен көрсететін Сеулдің осы қосына келіп көріңіздер деп айтамын. Естеріңізде мәңгілікке қалатынына сенемін. Ғашықтар міндетті түрде осы жерге қыдырып келеді. Бұл жерден қос ғашықтарды өте көп көру кездестіруге болады. Көбінесе кешке таман мүлде олар көп болады. Жалпы осы Чонгечонда күндізде әрине жаңа өзім айтып өткендей өте керемет. Бірақ түнде келсеңіздер, мына екі жаныңызда түсті светтер қосылып тұрады. Сол үшін түннің бұл жерде түннің өзі бір керемет. Егер осында қыдырып келіп түнде қайда барам уақытым, мысалға жас емеспін, клубтарға барамайын дейтін болсаңыздар, онда міндетті түрде осы жерге келіп көрсеңіздер де болады. Бұл жерде түнде адам өте көп болады күндізге қарағанда. Жалпы бүгін біз сіздерге көрсететін қыдыратын жерлер барлығы 4 километрді құрағанымен, бірақ бұл өте алыс немесе жаяу жүруге мүмкін емес деген жер емес, өйткені барлық қыдырып барған жерлеріміздің бәрінде отыратын, демалатын көлеңке жерлер өте көп, сондықтан жаяу жүруге болатын жер деп ойлаймын. Ал енді біз сіздермен бірге осылай жоғары қарай шығып Инсадон Самджикилді көрсететін боламын. Кеттік. Міне
Міне қазір біз Инсадонға Санкт-Петербургқа келіп жеттік. Бұл жерде бірінші қабатында барлығында сувенирлер сатылса, екінші, үшінші қабаттарында өздеріңіз қолөнермен қалаған нәрселеріңізді жасай алатын бұйымдар да бар. Яғни Инсадондағы дәстүрі сақталған, бұрынғы ұлттық дәстүрі сақталған Сеулдағы ең бірінші көшелердің бірі осы Инсадон болып есептеледі. Егер де сіздер Кореяға келіп, Қазақстанда туысқандарыңызға немесе достарыңызға қандай заттарды сатып алуды білмесеңіздер, қандай сыйлық алуды білмесеңіздер, онда міндетті түрде осы Инсадонға келіңіздер деп айтамын. Себебі бұл жерде Кореяның ұлттық бұйымдары, сувенирлер өте көп. Қалаған бұйымыңызды таба аласыз. Олардың түрлері де көп. Және бұл жерде Корей халқынан да бөлек түрлі шетел азаматтары да көп жүретін болғандықтан, Кореяға қыдырып келсеңіз, дағы сіздің турист екеніңізді сезінетін жерлердің бірі деп айта аламын. Міндетті түрде осында да келіп көруді ұмытпаңыздар. Инсадонға келгеннен кейін осы жерде Корей халқының ұлттық тамақтары да өте көп сатылады. Осында келіп әдеттеніп қайталандарда болады. Міне қазір біз енді түскі тамақтануға келдік. Тауықтың етінен жасы қайнатқан сорпа, ішінде бірақ күріші бар. Бұл корей жемейтіні сангетан деп аталынады. Кореяға келсеңіздер міндетті түрде бір рет болса да жеп ішіп көруге болады. Біздің қазақстандағы қайнатқан сорпадан сәл басқашалы, дәмі де сәл басқаша, бірақ өте дәмді. Егер мүмкіндіктеріңіз болып жатса, осында бір рет жеп көрсеңіздер болады. Кіртай балаларға сағатына 50%, яғни 7500 теңгеге алуға болады. Міне осы киіп көрген азаматтардың барлығы шетел азаматтары. Егер сіздерді де Корей халқының ұлттық киімдері қызықтыратын болса, осылай жалға алып киіп көрсеңіздер, сіздер қайықтарыңыз сәл де болса қызығырақ болады деген үмітте. Міне дәл осындай кішкентай балалар сарайдың тарихы өте үлкен, айтатын әңгімелері де өте көп. Егер осында расында да қыдырып келіп жатсаңыздар, онда тәжірибесі мол гидті ертіп кесеңіздер, осыларға осы сарайдың тарихын толығымен түсіндіріп береді. Ал егер де сіздердің қастарыңызда гид болмаса, онда жоқ дегенде интернет арқылы алдын ала километр барлығын біліп, тарих жайлы көріп кесеңіздер, онда осы жерді келіп аралаған кезде сіздерге үлкен көмегі тиетініне сенімдімін.
Сонымен қатар, бұл Кёнгбукун хан сарайы әр аптаның сейсенбі күні жұмыс жасамайды. Сейсенбі күні келмеңіздер. Осыдан 5 жыл бұрын атам, апам, амам бәрі осында қыдырып келген кезде, сейсенбі күні келіп, осы жердің ішіне кіре алмай кеткеніміз өкінішті жағдай болған. Сол үшін сейсенбі күні келмеуге тырысыңыздар, демалыс. Және де қыстың күні сағат 9-дан кешкі сағат 5-ке дейін жұмыс істесе, көктем жаз күздің барлығында сағат 9-дан кешкі сағат 6:30-ға шейін жұмыс жасайды. Сол үшін сол уақытта қолдарыңыз сізге осында да келіп көрсеңіздер, Кореяның тарихын бір көзбен көре аласыздар. Ал енді Кёнгбукумның барлығын аралап көрдік. Сіздерге енді Сежон Тевангды көрсететін боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Кеттік. Міне, біз қазір Таңамын площадына келдік. Осы площадта Корей халқының ең хандарының ішіндегі ең атақты ханы Сежон Теван ханның ескерткіші бар. Бұл кісінің атақты екенін не себебі? Корей тілін, Корей алфавитін ең басында ойлап шығарған кісі осы Сежон Теван хан болды сөйленеді. Алфавиттен де бөлек, міне, айларды, жұлдыздарды бақылайтын осындай аппаратты да жасап шығарған. Осы ханның құрметіне Корей халқы ең көп қолданатын 10 мың вонның ішіне де осы ханның ескі мүсінін салып қойған. Яғни 10 мың вонның алдында осы кісінің туралпеті болса, артында осы хан жасаған ай жұлдыздарды қарайтын аппаратты осы 10 мың вонның артына салып қойған. Яғни осы ханның құрметіне ақшаға да осы ханның туралпетін салып қойған. Ал енді біз Сежон Тевонның бәрін көріп біттік, сіздерге көрсеткім келген Сеулдың барлық жерін аралап болдық. Енді метроға мінуге барамыз. Осымен тіке төмен түсе берсеңіздер, Таңамын станциясына баруға болады. Енді сол жаққа қарай барамыз. Сіздермен бірге бүгін Сеул қаласын жақсылап араладық. Яғни бір күн ғана уақыттарыңыз болса, онда Сеулде құры жүрмей, осы Кореяның тарихын, Сеулдің әдемі ғимараттарын көре алсаңыздар болады. Мен бұл жерді қалай тауып барамын дейтін жандарға, осы бейнежазбаның ең алдында картаға, осы жерлерді қалай тауып баруға болады, картада сіздерге көрсетіп қойдым. Соны көрсеңіздер болады, және осы бейнежазбаның соңына дейін көрсеңіздер, мен қыдырған жерлердің барлығы қалай тауып баруға болатыны жайында толық көрсетілген. Барлықтарыңызға сәттілік!